пейіл дегеннен шығады. Өзіме тікелей қатысы жоқ, бірақ жүрек шымырлатар әсері болған бір көрініс есіме түсе кетті. Үйіміздің іргесіндегі саябақтың ішімен тура тартып, көк базардан келе жатқам. Қолымдағы көтергендерім ауырлау болған соң, сәл тыныстайын деп, аялдап шалқайма ұзын орындықтардың біріне отырдым. Мұндайда айналаңа көз қыдыртатын әдет емес пе? Төмен жақтан бір қарияның жаяу жолмен асықпай келе жатқанын байқадым. Қасынан үлкен де кіші де өтіп жатыр. Үйреншікті, қала тіршілігі, ешкімнің ешкіммен шаруасы жоқ, бәрі асығыс, бәрі қауырт. Қария мұндай көрініске көзі үйреніп көнбіс болып кетсе керек, өткен кеткенге самарқау, бейжай қарайды. Мен отырған тұсқа таяп қалғанда, қарсы жақтан келе жатқан өрімдей жас жігіт қарияға жақындай беріп, «Ассалаумағалейкум ата» деп қос қолын бірдей ұсынып сәлем берді. «Уағалейкум ассалам» деп қария ауыз толтыра әндетіп жауап қатты. Жүзі бірден жадырап, көздері күлімдеп, жігіттің ұсынған қолын ықыластан алды. «Шырағым, кәрі көзім бірден шырамыта алмай жатыр, қай баласың» деді. Ақсақал көзін қысыңқырап, әлденені есіне түсіргісі келгендей болды. «Ата, сіз мені танымайсыз. Үлкен кісінің алдына тура келіп қалған соң, сәлем беріп жатқан қазақтың бір баласымын». «Абырай-а, айналайын-ай. Алматыға келгеніме 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде бейтаныс жастың ассалау айтқан бірінші рет көріп тұрм. Сәлем бермек түгілі, кейбіреулері өзіңді қағып соғып құлата жаздап өте шығады. Өзіңнің өң түсің жылы, жақсылыққа жаралған жігіт боларсың. Көсегенге көрсін, сені өсірген атанаңа мың тағызым. Сен үлкенді сыйласаң, сені құдай сыйласын. Арман тілегіңе жетіп, қатарының алды бол» деп, қария ақ шелегі ақтарла аңқылдап, алғысын жаудырып жатты. Бір қарағанда қарапайым көрініс. Екі адамның сәлемдескенде тұрған не бар дейтініндей. Шыны солай болу керек еді. Өкініштісі сол, көп дәстүрден көз жазып қалған мына заманда екі қазақтың амандасқанын таңсық көріп, сөз етіп отырмыз. Дегенмен бұл жерде есіміз болса, еміренетіндей әрі күйінетіндей екі түйім барын байқадық. Сүйсінерлігі, отбасында ұлттық тәрбиенің уызына жарыған, жақсыны жағалап өскен жас жігіттің қартты құрметтеуі, ол қарттығына сыйлап тұрған жоқ. Ата салтты ардақтап тұр. Күйзелетінің ұлттық қасиеттің тарының қауызындай тарылып бара жатқандығы. 3 жылдың ішіндегі бір сәлем соның айғағы. Бұл бір жағынан танымасын сыйламас алақұла халқы бар. Тасқа оранған қаланың суық бауыр табиғатынан болса, екінші жағынан қайталап айтсам, ниет пейілдің кемдігінен, салауатты салт-дәстүрді жас буынға ұқтырмағандықтан. Біздің ұрпақтың алдында үлгі өнегі көрсеткен иман жүзді үлкендер болды, шежіре қарттар болды. Біз өз кезегімізде сол алған ұлттық тәлімді өзімізден кейінгі өкше басарларымызға жартып жеткізе алмадық. Бұған басқаны кінәлай берудің реті жоқ. Барды жоғалтуға келгенде алдымызға жан салмайтын пысықпыз, қашқанға да қуғанға да қорған бола кететін, соны мақтан ететін дарақылығымыз тағы бар. Ит тойған жеріне деп қарын қаммен қаптап жүргендердің жақсысында, жасығында әкеден жасалған мұрадай қабылдайтын да баяғы өзіміз. Нарға жабатын кілемді өгізге жауып, күлкі болып жүргенде біз. Қарап тұрсаң, ана Кавказ халықтар, Балтық жағалауы елдер, мына қасымыздағы өзбек, тәжік, түркімен ағайындар ана тілмен, ата дәстүрінен дәл қазақ секілді аулақтанған жоқ. Бұл шындық. Мұны мойындауымыз керек. Дәстүр сабақтастығы үзілсе, қайта жалғау оңайға түспейді. Бүгінгі жастың бойында ұлттық рух кем болса, ертең олар өзінің баласы мен немересіне ұлттық сананы сіңіре ала ма? Ұлттық рухани қазынадан не үйретеді? Қандай үлгі көрсетеді? Ұрпағына не қалдыра алады? Баяғыда ат ұстауға жараған бала кезімізде қариялар дүние кезектеп отырушы еді. Ортекедей ойнақтап жүрген балдырған шақта, одан кейін арындап тұрған албырт жастықта сол бір сөздің байыбына барып, мағынасына бойлай бермейтін біз. Бар қызығың алда тұрғандай, бітпес өмірің бардай көрінетін. Енді міне қариялар айта беретін кезек келді. Сауған соң еңістейтін күн секілді еңістеп барамыз.
ой қуатын жасқа жеттік, күпірлікті ысырып, шүкірлікке көштік, сәлемнің қадіріне жеттік. Қарап тұрсаң, адамның өмірі сыну үшін жаралған бір шөлмек. Біреудікі ерте, біреудікі кеш, әйтеуір сынбайтын байт. Шырағын қанша жанса да, жаратқан иемнің өлшеп берген жанармайы таусылғанда жалп етіп сөнет. Адам тіршілігінің жеті кезеңін бастан кешу барлық пенделерге бұйырмаған, Алланың сызығынан ешкім аса алмайды. Қалай жұтам бұл сабазды деп қара жер күңіренсе де, жаратушы аманатын қайтып алады. Адам үшін бәрі өлшеулі, бәрі шектеулі. Тек шетсіз-шетсіз әлем тіршілігі жалғаса береді. Дүние дөңгілегі тоқтаусыз зырылдай береді. Көнені жаңа ауыстырады, жаңаны тудыратын да сол көне. Көне болмаса, жаңа қайдан шықсын? Мен де саған көнелердің сөзін көп айтам. Ежелгіні есінде сақтасын, өзінен кейінгі жаңаларға жеткізсін дейім. Я балам, дүние көзек деген сол. Енді ыстық шай әкелгін, деді ата. Зейнеп Ахметова «Бабалар аманаты» кітабынан үзінді. Оқыған Қуат Ахметжанов.